Жамбыл облысында екі КамАЗ бен жолаушы автобусы соқтығысып қалды. Қақтығыстан 30-ға жуық адам ажал аузынан аман қалды. Дегенмен зардап шеккендер де бар. Автобус 2 КамАЗа. Болған жайтты жанында тұрып түсірген куәгер автобус пен екі КамАЗ жол апатына түскенін айтады. Ал тәртіп сақшылары бір жүк көлігін жоққа шығарды. Айтуларынша Ван Хол автобусы мен Мерседес-Бенц көлігі ғана қақтығысқан. Полицейлер оқиғаға Алматыдан Шымкентке бет алған 24 жолаушысы бар автобустың жүргізушісі айыпты дейді. Ол рөлді игере алмай қарсы беттегі ауыр техникаға ұрынған. Салдарынан 7 адам жарақат алып ауруханаға жеткізіліпті. Ал кінәлі деген жүргізушінің аяғы сынған.